Кубли жауапкершілігі шектеулі серіктестік аумағында түсірілген бенежазба әлеуметтік желі мен мессенджерлерде тарап кетті. Бенежазба авторы аталмыш компания арам өлген малдың етінен өнім жасап отыр деп мәлімдейді. Біраз уақыт өткен соң желіде кешірім сұраған екінші бенежазба жарияланды. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап қайтты. Кублей дегенге келдім мен, кублей. Тушонка, пушонка емеңдер. Ана кублейм тушонкаларын, ана манаған әрзадан қауынадым, ана. Кубли етунде кишин аумағындағы бұл көріністі жүк көлігінің жүргізушісі түсірген. Бейне жазба автор мәселенің байыбына бармастан, кәсіпорын арам өлген малдың етін өңдеп, қалбырға салып, сатып жатыр деп байбалам салыпты. Желіні шарлап кеткен жазба бірнеше сағат ішінде компания басшылығына да жетеді. Жүргізушінің кім екені анықталады. Бейне жазбаны әлеуметтік желіге жүктеген Фарухжан Ергешев есімді Шымкент қаласының тұрғыны болып шықты. Ол дәл сол күні Оралға тауар алып келген екен. Водителіммен погрузкаға келген тұғынмын. Содан мына өлген малдарды көріп, шатасып видеоға түсіріп қойыппын. Бұл оказывается, бұл өлген малдардың бәрі утилизацияға кетеді екен, өртейді екен мына жерде. Енді айбетпестер, кешіресіздер. Видеоны өзіміз төрт ағайын группа бар еді. Өзім туған ағайындар соған салдым, сразу удалить етіп тастадым. Кейін анықталғандай бейне жазбада көрсетілген өлген төрт бас ірі қара ауданнан қалаға келе жатқан жолда көлік ішінде тапалып қалған екен. При транспортировке скота. Бұл малдар ауылдан біздің кәсіпорынға тиеп әкеле жатқанда басқа малдарға тапалып өлген. Төрт бас өлген ірі қара зауыт аумағындағы крематорлық қондырғыда өртеу үшін түсірілген болатын. Кәсіпорынға жұмыс барысымен келген көлік жүргізушісі өлген малдарды сол кезде видеоға түсіріп алған. Интернетке тарап кеткен бейнежазба шындыққа жанаспайды. Өлген малдар біздің түсірілім тобының көзінше жойылды. Данная крематорная установка. Өлген малдарды өртейтін қондырғы зауыт аумағында орналасқан. Крематорлық қондырғы негізінен сойылған малдың қалдықтарын жоюға арналған. Тасымалдау кезінде шығынға шыраған төрт бас ірі қараның денесі қазір өртелді. Компания басшылығы жалған ақпарат таратып жұртшылықты дүрліктірген азаматтың үстінен шағым түсірді. Фарухжан Ергешев кәсіпорынға жала жапқан үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.